Төлеймін. Өзің төлейсің. Сен үшін ол маңызды. Бірақ енді иә. Бірақ жұптық емес, таныстық. Мысалы, жаңағы үміткердің мысалын келтіріп отырмыз ғой. Сен қызыңды мысалы керемет бір жерге апарғың келеді, бірақ қызың үш құрбысың бірге кетіп келеді. Енді оларға сендер ақша. Мен ол кезде мен төлемейтін едім, өйткені олай да қатты шашылған дұрыс емес, және де келген қатысушы нұралитті түсініп отырмын бұл тарапта. Таныстық болған жағдайда олай шашылған дұрыс емес деп ойлаймын. Камила, өзің не дейсің? Ел аралаған, әлем аралаған жандардың бірісің ғой. Енді иә, расымен де Европада әр әйел адам, ер азамат өз үшін төлейді. Бірақ енді еліктейді екенбіз деп біз үшін дұрыс емес сияқты, білмеймін ондай. Жалпы сен үшін ер азамат өзі төлеу керек, төлеуге. Бірақ өзіңмен бірге 3-4 құрбыңды алып барған дұрыс емес. Шақырса тек өзің ғана бару керексің. Ол көргенсіздік. Таныстық кезінде былай ғой енді. Біз көбінесе білмейміз да, қыздың қандай ниетімен келгенін. Көбісі айтып жатады да, мысалы, бізге ақша маңызды емес қыздар деп ше, ақша маңызды емес, ондай қыдыру ондай маңызды емес деп. Сол арқылы біз мысалы төлемей шотты деген сияқты ше, таныстық кезінде қыздың қандай екенін білеміз да біз. Ойбой, мынау сынағыш жігіт екен ғой. Жарайды, бұл өте ауқымды тақырып, бәрінің қолы көтерулі, бірақ оны біраздан кейін талқылайықшы. Әйтпесе бүгін талқылауға уақыт бола ма, жоқ па, өзім де білмеймін. Өйткені бүгін күтіп отқан үміткерлер саны бар, танысып жатқан жұптар бар. Сонымен Нұралидің әңгімесін аяқтайық та. Иә, Нұрали, енді басты сұрақ, таныстық алаңына келіп отырсыз. Қандай талаптарыңыз бар? Талаптарым өзгермеген. Сол қалпы, еріндер кеседен ешқандай жерге тимеген. Қазақтың жігітін бір кісідей сыйлай алатын, бір үйге, бір шаңыраққа үлкен бір абыройлы келін болам дей алатын сенімді. Және де осы жобаға келетін кезде мен ауылымда Раушан апам бар өзімнен, сол кісімен ақылдастым, жақсылап тұрып. Ол кісі айтады, жақсы енді алып бардың ғой, сен барып нақты бір жақсы бір келін көруге, қазір көріп отыр, сәлем жолдап қояйын, үлкен бір үлесін тигізетін болады ол кісі. Себебі қарап отырамын дейді, осындай бір моменттерін көріп отырсам, саған хабарласып айтып отырамын деген сияқты қылып отыр енді. Сол себептен де нағыз үлкен шаңыраққа, үлкен үйге келін бола алатындай сондай бір қызды күтем. Енді қарап отырсам, студияда барлығы өзгерген ғой, бүкіл өзгерген, қатысушылар бар, студия әдемі болған. Енді мына жерге бір тек қана алты бақан жетіспей тұр, одан кейін қазақтың бір домбырасы жетіспей тұр екен. Иә. Алты бақанды алып келе алмадым, дегенмен де өзімнің бұрыннан арқалап келе жатқан қара домбырам бар. Соны арқалап жаңағы үміткерлерге болсын, өзім болсын бір арналым кішкентай бар еді. Үйде! Нұралы келді деп қазақтың қыздары шуласын, сегіз қырлы бір сырлы ұлдарын келді үйленуге белді бекен байлаған. Өткен күндер өткенің ай елесі, қызуғанды бұзықсың ей демеші, қателіктер болса болған шығар ей, пендеміз ғой қошемет деп демеші. Шулақ қойсаңыздар. Бақытыңды аялап қолыңдағы, басымдағы бағымды өшірмеші, сұлу қыздар көп шығар соның бірі, Әлібек пен Камила жүр ғой міне. Оригиналсың, саған халық илансын, маған қыздар келем деп бәрі жиналсын. Қошеметтен қояйық, керемет. Сәл бір енді қобалжу бар, кешірім сұраймын, ондай болып тұрады ханның ұлында да.
Бірақ енді қош келдің дейміз, енді бұл арнауды естігеннен кейін қыздар шынымен де жиналатынына сенімім мол. Бірақ жаңағана енді кеседен басқа жерге еріні тимеген деген кезде, дана ондай қыздар жоқ деді де. Маған айттың ғой, шыныңды айтшы. Бірақ қайда жоқ дана? Бұл студияда жоқ па, жалпы Қазақстанда жоқ па? Не болып қалды? Ондай қыздар жоқ шығар деген ой, енді білмеймін бірақ. А, білмеймін. Неге отырмын, мысалға Айдана ешқашан арақатынасы болмаған. Әні өзі растап отыр. Ерінім кеседен басқа жерге тимеген деп отыр. Дұрыс па Айдана? Я негізінде көпке топырақ бірден шашуға болмайды ғой. Расымен де ешкімен жүрмеген отырмын ғой міне. Сол себепті үш дабл ю нүкте бір болайық нүкте кз қайталап айтамын. Нұрали, қош келдің, қошемет деп орныңа шығарып салайық. Нұралиді алдық ортаға. Көңілге қалай болып отыр жалпы? Керемет. Келес қатысушымызды ортаға шақырамыз ба? Шақырайық, шақырайық сені. Қатысушыны шақырмастан бұрын. Оның шақырмас бұрын бір жақсы жаңалығымыз бар екен ғой біздің. Мен тұрып айтайыншы. Айтыңыз. Жоқ, сен айт, мен тұрайын. Қатысушылар, шымылдық жабылсын. Енді ең басты мәселе ғой, кімге келді, кімге келді, кімге келді. Арнауды естіп бірден Нұралиге келді мекен деген сияқты біраз пікірлер қажет болады. Бізге ал арақатынасы болмаған қыздан бастайық. Мен ойымша көптен бері бізде Гүлмира Гүлеке күтіп жүр. Бүгін сол кісіге келген секілді кешеден бері айтып жүрміз, сізге келеді, сізге келеді, дайындалыңыз деп. Жасы 30-ға дейін үйленбеген болса да болады деді жаңа ғана өзі. Алтай, сен бе айтайын деп жатқан Ақжарқын ба? Ақжарқын сен айт. Мен айтайын деп жатқам, Алтай мырзаға келсекен деп отырым кішкене, сабырға шақырып, көңіл күйін көтеретін, жұп болатын қыз келсінші Алтайға. Және де Сафин Даниярға. Сафин. Бота. Менің ойымша бүгін Динараға келген сияқты әп-әдем болып отыр, үміткер. Келіңіздерші, бүгін келмесе де ертең келіңіздерші Динараға. Шашы ерекше болып отыр Динараның. Рахмет, маған тілектес жандарға. Мүмкін маған да келетін шығар, келеді деген үміттемін. Және де мен өзімнің ойым жеке, мен Сафин Даниярға келді деп ойлаймын. Ох! Екінші адам айтып отыр, Сафин деп. Қос Найза мүшесінің әншісі Болатқа келді ол. Жаңа қос Найза деп отқан кезде өзін айтып отыр екен ғой, мен түсінбеппін оны. Бірақ қос Найза мүшесінің әншісі деген бір түрлі кетті негізі. Қос Найза ұжымының ба, жоғане жұбының ба, тобының мүшесі деген келді. Ал, Руслан. Мен ойымша бүгін Маликаға немесе маған келді өлең. Айтайық, айтайық, өзің айтшы. Әдемілеп ортаға шақыршы. Сіз айта қойыңызшы, Жақ Мұрза. Жарайды. Ендеше, қатысушылар. Мен қазір өтіріктен шақырып жібермей, бір қаралай. Өйткені бірнеше үміткер келген бізге бүгін. Бізге жаңа үміткер тексеріп алдым. Шынымен де Сафин шық ортаға. Сафин Данияр. Енді Сафин дейміз. Рахмет, рахмет. Шахкер. Бұл жігіт негізі ерекше сұрақтарымен көзге түскен. Жалпы жақында үндемей отырды да, содан кейін бірден сұрақтарды жаудырып бастады. Сұрақтары да пәлсапалық сұрақтар. Қарапайым сұрақтар емес. Өмірдің мағынасы қандай деген сияқты. Соны сұраймын ғой, қайдан шықты ол сұрақтар деп. Сөйтсем, күнде барып жаңағы Google аудармашыдан сұрақтарды орысша қойып, қазақша аударып жаттап келеді екен. Бүгін енді үміткеріңе жаттанды сұрақтарың бар ма? Ана жолы сұрақтарды қайтан қойсам. Ерін жайлы? Ерін жайлы жоқ, сұрақтар болмайды енді. Ерін жайлы болмайды сұрақтар. Өткен жолы мысалы Ильяс таң қалдырды өзінің талаптарымен, жалпы әйелдің күтіміне байланысты. Сенде ондай бар ма?
Я бар шугарингті мен де қолдайым негіз. Ары қарай нені қолдайсың? Иә. Бәрін өзі әдемі сұлу ару келсе. Сұлу. Е, бірақ енді бұл қыздың күтіміне байланысты талқыланып жатқан мәселелер ғой. Демек, қыз ерекше күтінген болсын дейсің ғой, иә? Иә, дәл өзі. Ал енді бірақ ертең отбасы құрғаннан кейін ол күтімнің ақшасы сенің қалтаңнан шығады. Ол жаратамыз ғой бәрін. Жаратамыз. Дайынсың? Дайынмын. Ой, қойшы сол тырнағын жасап қайтесің. Екі айда бір жастан жетеді ғой деп отырмайсың ғой? Жоқ, жоқ. Жарайды. Ерекше қыз келді деп естідім, иә? Ерекше ма? Иә, шақырайық, иә? Шақырайық, иә. Мен де көрмейінші. Даниярдың үміткері, келіңіз. Әдемі қыз келді. Мен де көрмей тұрмын. Иә. Шет жағасын былай шашы сары сияқты, иә? Шашы сары, иә. Күтім жасайды деп ойлаймын. Сұрайық. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Қош келдіңіз студиямызға. Есіміңіз? Арайлым. Арайлым. Жасыңыз нешеде? Жасым 20-да. Оқу оқисыз ба, жұмыс істейсіз ба? Жұмыс істеймін. Қай жерде? Құпия болмаса? Медсестра болып істеймін. Керек мамандық қой енді, иә, соңғы кездер түсіндік қой. Неге Даниярды таңдадыңыз? Ұнады. Қай жер ұнады? Бойы, салмақтылығы. Сол. Танысып көрінді. Шақ мырза, бір нәрсе айтайын ба? Осы бізде бұрынғы қатысушы болды, Балназым деген қыз. Сол қызға келеді тұр келбеті. Солай ма? Иә, ұқсайды. Бір жері. Есімі кім дедің? Арайлым. Арайлым, Арайлым, бұны жерде Данияр екеуміз сіздің даусыңызды естуге зәру боп отырмыз. Қаттырақ сөйлесеңіз, иә, кішкене даусыңыз шығарып. Арайлым! Ау. Қалайсыз? Жақсы, сау өзіңіз. Ой, бұл даусы әдемі екен, иә? Иә, Даниярды неге таңдап келдіңіз? Тағы да бір нақтырақ. Не үшін, қандай қырлары ұнады сізге? Бойы ұзын, салмақты, спортсмен. Ал Данияр таныстықты бастай ғой. Арайлым, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Мен таңдағаныңызға көп рахмет айтам. Таңдауыңыз күшті екен. Талғамыңыз күшті екен. Талғамыңыз, таңдауыңыз да күшті екен. Иә, таңдауы да жақсы. Как раз өзі жүрегім ауыр жеді, осы жүрегімді емдеп жерсеңіз сіз. Жалпы, немен, медсестра дедіңіз ба? Иә-иә. Мейір Бике. Ол кім? Ол медсестра. Ол медсестрадың қазақшасы. Сол керемет. Бойыңыз қанша, Арайлым? 1.70. 1.70, керемет. Кішкене өз туралы айта кетсеңіз, қай жақтансыз, ата-ана туралыңыз, қарындасы? Туған жерім Қызылорда қаласы. Отбасымызда 5 қызбыз. О, 5 қыз екен отбасыларында, мәссаған. Қандай бақытты жансыз? Қызылорданың қай жері? Өзінен. А, өзінен, қаласынан яғын. Иә. Менен үлкенімін. Байсерке ауданында тұрам қазіргі уақытта. Ой! Нұрлан жерлесің кепті ғой. А, не дейді? Түрі таныс сияқты бар ғой. Қайдан көрдің? Байсеркеден бе? Білем, бір жерден көрген сияқтым бұлай. Бәлкім Байсеркеден көрген шығарсың, ә? Мүмкін. Есіл үшті кездесіп болғаннан бірге қайтамыз. Мәссаған, Данияр қарама жігіттердің түріне. Бірге қайтамыз деп. Малика ұнамай отыр бұл әңгіме негізі. Бай, Малика кешірші. Жоқ, неге ұнамай отыр? Нормально. Сүйеміз бірге қайтамыз. Неплохо, не хорошо, нормально. Неплохо, не хорошо, нормально. Данияр, негізі өзің қарсы болатын бедің. Енді жолымыз бір жерде тұрамыз деп бірге қайтатын болса. Нұрланға сенем ғой, өзің жер салам. Жалпы Арайлымға тағы сұрағым бар еді. Арайлым, осында бір ерекше сұрағым. Үш жаман өзіңізге ұнамайтын қасиетті айта кетсеңіз. Данияр, қара. Қазақ тілі негізі өте бай, өте керемет тіл. Және үш жаман өзіңізге ұнамайтын қасиет дегенді тура орысшаға аударсақ, назовите, пожалуйста, 3 достоинства, которые вам не нравятся, деген сөз.
Түсіндің ғой, қателіктің қайдан кеткенін. Қасиет жаман болуы мүмкін емес ешқашан. Қасиет ол үнемі жақсы болады, тек қана жақсы болады. Қасиет деген сөз Алланың берген бір дарыны, бір қасиет деген ешкімде жоқ деген сөз. Саған ғана тән бір артықшылығың деген сөз. Сондықтан қасиет ешқашан жаман болмайды. Дәл солай, арайлым. Саған ұнамайтын мінездерің болуы мүмкін, қылықтарың. Сізге ұнамайтын үш мінезіңізді айтып берсеңіз. Біріншісі қылығыңыз. Өтірік айту ұнамайды. Сөзінде тұрмайтын адам ұнамайды. Жоқ, өзіңіздің арайлым. Өз сөзінде тұрмайтын. Мен Я ұйқымнан жақсы. Ой, микрофонсыз сөйлегіштер өңкей. Жоқ, мынандайға өзіңіздің ұнамайтын мінезіңіздегі, мысалға, бойыңыздағы, мен мысалға жалқаулаумын, көп ұйықтап қоямын, болмаса басқа нәрсе істеймін. Солай ма, Малика? Мәссаған. Жоқ, мен де ондай емес. Тамақ жақсы көремін деген сияқты. Ондай білмеймін. Ан жақта тірі адам отыр ма өзі? Жаман мінезім жоқ. Мен естімей тұрмын. Не дейді? Арайлым, не дейсіз? Жаман мінезім жоқ деп ойлаймын. Арайлым, менде тек қана қасиеттер бар дейді, жаманы жоқ дейді. Өзіңде ше, Данияр? Ау? Өзіңде ше? Өзімде ме? Кішкене жалқаулықтық бар, тіке сөйлейтінім бар. Сосын тағы да не айтайын. Кішкене енді Ау, гордость қалай болады? Тәкаппарлығым бар. Тәкаппарлығым бар. Оо. Кішкене бар енді, жоқ деп айтуға дұрыс емес шығар. Тәкаппар жігіттер ұнай ма сізге, арайлым? Негізі тік мінезді болған дұрыс қой. Ал, бір таныстық болып жатыр ғой. Жаңа таныстық шымылдық ашылғаннан кейін біздің Сафин Даниярға қыз ұнайды ма? Таныстық Даниярға Арайлым есімді үміткер келді. Ал таныстықтарын көрейік жалғасын. Данияр, сұрақтарыңды қой. Арайлым. Жалпы жаңа бір әңгіме көтерілген бізде осындай сұрақ сізге. Біз жаңа бастадық танысқанға. Мейрамханаға барған кезде жігіттің шөт төлеуі сізге маңызды ма? Біз жұп емеспіз. Жай кездесіп жатырмыз. Танысып жатырмыз. Маңызды емес сияқты. Енді екінші сұрақ осындай, мейрамханаға барған обязательно ма сізге, әлде жай серуендеп, самса жеп, донер қайтсаңыз да бола ма? Негізі көңіл ғой. Қалай? Көңіл ғой, любой жерге барса да риза. Басты көңіл дейді. Енді арайлым қараңызшы, мысалға Данияр екеуіңіз мейрамханаға бардыңыздар, және Данияр айтады сізге, сен қандай тамақ тапсырыс бердің, өзіңе өзің төле, ал мен өзім төлеймін десе, сіздің көңіліңізге тимейме ол? Білмеймін, ондай ситуация әлі болған жоқ. Болса егер, мысалға, ренжіп қалар ма едіңіз? Жоқ. Ренжімейсіз, қалыпты сіз үшін. Осы жолы болады десін. Әзіл. Тағы сұрақтар, арайлым, мені қай уақыттан бастап білесіз негізі? Бір-екі апта болды. Инстаграмнан бақылап, қарап жүрдім. Инстаграмына жазған жоқсыз ба, Даниярдың? Бірден келдіңіз біздің бағдарламаға. Оланып жүрдім, потом келдім. Данияр, сені білмеймін, мен естімей отырмын арайымын. Мен де естімей отырмын. Мына шымылдықтан дауысы шықпай жатыр ма, түсінбеймін де. Ашайық онда. Ашайық. Ашайық. Ашайық онда.
Шымылдыға шуда алғашқа серің қандай? Яна, кішкен жақсаңыз. Яна, так вот, да, закроем. Етегін жауып жатыр. Мария Манжерде бірден, не істеді, не істеді деп? Қызық бұл көтті ғой деймә саған. Етегін жауып жатыр, кішкен даусын шығарып. Сұрақтарыңыз болса, маған қоя беріңіз. Сұрақ жоқ. Мүлдем сұрағыңыз жоқ па? Енді таныстық алаңы ғой. Жалпы атаныңыз біле ма осына келгеніңізге? Я біледі. Сіз кішісіз ба? Жоқ, үйдің үлкенімін. Үлкенсіз ба? Кішкентайлар сонда ұлдар қыздар? Қыздар. Бәр қыздар ма? Бұл керемет екен. Қобалжып отырған сияқты, я мүлкер, шахкерім өзі? Я, мен арайлымға қараймда кәдімгідей көзі мүлтілдеп бітіп дірілдеп отыр да. Қорқынышты ештеңе жоқ бұл жерде арайлым. Және сіздің қобалжуыңызды түсініп отырмыз. Енді күнде елдің алдына шығып, жігітпен танысып отқан арайлым жоқ. Оның үстіне бұл енді үлкен сахна ғой, үлкен сахнада ол екі есе қиын. Қатысушыларымыз өзара түсінбей отыр, бірақ енді сендер сияқты күнде 4 сағат эфирде отырған адам емес қой. Кәдімгідей түсініп қарайық бұны. Менің ойымша, Данияр, сен қарсы болмасаң әрине. Анау жерде ыстық шай суын деп жатыр. Сырласу кафеміз бар. Сол жерде артық назар жоқ, ешкім кедергі келтірмейді. Кәдімгідей қоятын сұрақтарыңның бәрін ақырында басықпай қойып, жақсы жауап алуға мүмкіндік бар. Иә, жақсы, барек. Шығарып саламыз ба онда? Әрине. Шығарып салайық. Әй, шайымыз суық қаған сияқты ән жерде. Данияр ғанамай жатыр. Кешен ұстады да, суық екен дегендей әрекет жасап жатыр да. Іште кетпейді, қазір ауыстырып береді сендерге шайларыңды. Асықпай әңгімелесіңдер, жақсы нәтиже болса болды деп отырмын ғой. Камила, енді қазір ортаға шығатын таныстықты мен ерекше күткем. Өйткені ол кезде мен жүргізуші болмадым. Және бір ерекшелігі, ол жігіт келген сайын осы студияға таяқ жейді. Келген сайын таяқ жейді. Кіретте таяқ жейді қайтадан. Өткен жолда таяқ жеуге аз қалды. Бүгін енді студияда өзіңіз барсыз ғой, таяқ жемейді деп үміттенем. Сенімдімін жалпы соған. Деп үміттенек және ортаға қошеметтеп, әдемілеп Алтынайды шақырайық. Келе ғой. Ақырындап басып келеді, қорқып келе жатсың ба? Жоқ, қорқынышты емес менің өмірше мәселе. Біздің Goldband Slow Motion бір ән орындады да. Сондықтан енді билейін десе, қалай билейді жылдар? Демейді ғой енді. Қалайсың? Жақсы. О, мен бұлардың кездесуінде болдым, білесің бе, Камила? Екеуінің алғашқы... А, сен де болдың ғой? Екеуіміз бірге отырдық. Олай ерекше болған кездесу болды. Айтып берейін бе қалай кездескендеріңді? Айтып беріңізші. Мен айтайыншы. Екеуі ерекше кездесуге барды. Екеуі ерекше көңілді отырды. Жаңа бірінші орын алған таныстық емес, кәдімгідей 10 жыл бірін-бірі танитын сияқты. Жақсы ма жаман ба қазір талқылаймыз, бірақ менің ойымша Ерсұлтанды әуелі шақырып алайық. Ерсұлтан 10-жы Экспо, келе ғой! Отырғандарыңызды білмеймі, Экспо кәдімгідей кіріп келген кезде мен өзім пісмілә дедім, ішімненші барлығы жақсы өтсе екен деп. Осы жолы не шашады екен деп келдім. Білмеймі енді. Мұса, Болат, қалайсыңдар? Жақсы ма? Нормально? Нормально болсын, нормально. Қалтан бос байтер, Экспо, ақша, кәмпи, тыйын шашайын деп жатқан жоқсың байтер. Бәрі жақсы ма? Шүкір. Бетбертен шешемін е? Қалың қалай? Да, жақсы, шүкір. Екі күн ауырып қалып едім. Алдында жеңіл киініп келгенім ғой кажакпен. Сол кезде суық өтіп кеткенім ғой. Сол кезде ауырып, кішкене өзімді не то сезініп, кеше ғана өзімнің бірінші уколымды, өмірдегі бірінші уколымды алдым.
Солай ма? Уколдан қорқады. Укол алмағансың ба не? Уколдан қорқады екен бұл бала. Оны сен қайдан білесің? Кеше айтты ма? А, солай айтты. Біз кеше кешке кездескенбіз ғой, туған күнге шақырған, сол тойда болғанда бір Тамирис деген қыз. Сол жаққа бардық, сол кезде оның алдыңғы дүйсенбі күні қатты ауырып жатты, кездесеміз ба десем, жоқ, орнымнан тұра алмай жатырмын, қатты ауырып жатырмын деп, сосын жарайды дедім, онда кездеспей қояйық. Сосын ертесінде жазған, вот кеше, сол кезде вот скорая шақырып, уколым салдырып, әрең тұрдым деді орнымнан. Бұлардың кездесулері жаңа ғана халық таңғалып отқан шығар, Камила мен Шахкерім жынды ма, бұлардың кездесуіне не үшін барады деп. Негізі олай болған жоқ, бізді ортақ бір тойға шақырған. Бұйырса айта кетейін, е? Бұйырса ертең осы студияға келіп, қонақ болатын және өзінің сол тұсаукесер рәсімін қайтадан тікелей эфирде елдің алдында жасайтын біздің бұрынғы қатысушымыз Зарина Сапардың балапанының Айшаның тұсаукесу рәсімі болды, туған күнімен қосып аталған. Және сол жаққа біздің Ерсұлтанды да шақырыпты, ол болса Алтынайды ертіп кепті. Бәріміз бір үстел басында отырдық сөйтіп тойда, бір-бірімізге қарап. Жақсы өтті енді. Былай болды, қараңызшы, суббота күні эфирден шығып, сосын мен шашадым кішкене, үйде барып жатып қалдым, воскресенье күні шақырғандықтан. Енді бізге енді шарт бойынша кездесу керек қой, халыққа көрсету керек біз қалай кездескеніміз, себебі бұл кісіге мен үміткер болып келіп тұрмын. И және айтып кетейін деген, алдында Болат айтып еді, қайып үшін қараңызшы, мына жерде бірінен түсіндіріп өтіп кетейін деген Камила ханым, Шахкерім мырза, бұл бұрбұлайықты Алтынай қатушысы. Кешінің сөйін қазақ тіліме. И ол қатушыларға сұрттай танысуға болмайды. Енді мен естейм, сұрттай танысыпаймын ол кісі мен. Себебі бұрбайықтың өзінің ережесі бар. Енді мен амау жоқтан бұл кісі маған. Онағандықтан, симпатия оғандықтан мен келіп неқті танысу керекмін. Вот. А, вонын. Да, осы түсіндіріп өтіп кетейін дегенім. И сол біздің сосын Тамирисін туған күніне шақырдым. Мен былай ғой, бұл кісіні артта емес қалдырып, қасыма алып жүремін. Мен қайда сияққа алып барам, менің ортақ достарым, мен таныстырам. Көп адамдар бар менің ортақ досымда, жұлдыздар да бар, жұлдыздар да емес та бар. И вот, сол себепті просто бұл кісі андай зап минутный болмасын деп, қазақшаны білмеймін өкінішке орай. И сол себепті мен оны қажды адамдармен таныстырып, қуаныш көрсін, менмен қандай қызықты сәттер болсын. Келіп просто андай барып тамақ шып қайтатында емес, барып сөйлесіп, күнілді күй өткізіп, мияқай келіп, жақсы сөздерімен айтып, жақсы настроениемен кетіп қалу. Менің қарапайым күнделікті өмірім қандай екенін көрсеткім келеді Алтынайға, дейсің ғой? Дұрыс-дұрыс. Бүгін жалпы өзім таңғалып отырмын, ортаға экспо шығып, дұрыс әңгіме айтып, жақсы әрекеттер жасап, кәдімгі бір Ерсұлтан болып отырсың шыны менде. Бірақ өткен жолы экспо болып келгенің маған шынымды айтайын кішкене ұнамады. Неге ұнамаған түсіндіріп кетуіме де болады. Біреулерінде қағаз ақша бар ма қалталарыңда? Жоқ па ешкімде? Менде бар. Сенде бар ма? Анда-анда. Ай, оң жақта емес. Жарай, енді түсіндіре кетейін дегенім. Қараш, Қазақстан Республикасының мемлекеттік бланкнотасы болып табылатын кез келген ақшада Қазақстан Республикасының ұлттық рәміздері бар. Мемлекеттік рәміздері бар. Ол ту, ол біздің кәдімгідей ел таңба, дұрыс айтасың. Ту мен ел таңбаны сен жайғаны белгі ретінде көруің мүмкін. Бірақ мен саған айтайыншы, әлемде осы менің туым жоқ қой деп жүректері қан жылап жүрген қаншама ұлт бар. Осы сен шашқан теңгеге тудың суретін салу үшін, енді популизм болып кетпесін, бірақ шыны менде қан төгіп жаным берген қаншама атаны бабаң басын. Ол ту жайғана ту емес. Ол ту біздің бостандығымыздың, ешкімге тәуелді болмағанымыздың қазақ-қазақ болып бүкіл әлемді таңғалдырып жүргенінің белгісі. Ол тудың ішінде сен де барсын, мен де бармын, менің ата-бабам бар, сенің ата-бабаң бар. Және ол тудың сүреті бар дүниені қандай мақсатта болмасын. Бұлай шашқаның, сендер 200-дісіңдер деп бетіп шашқаның,
ол адамдарды емес, өзіңді көрсетуді емес, ол кәдімгідей сен өзіңнің тұрып жатқан еліңді төмендеткенің болып есептеледі. Сондықтан бұл әрекетің өте ұнамады маған, шын айтам. Иә, Шахкер мырза, қараңыз, иә, бұл мен жасадым, осын кешірім сұрадым. Иә, ол үлкен қате, білем. Табрет кешірім сұраймын, ол жағын мен ойламаппын. Енді сіз айтқаннан кейін мен оны ойлап жүрем. Рахметжан, Шах мырзаның сөздері тек қана экспоға ғана сабақ емес, біздің жігіттерге де сабақ. Міне, қалай әдемі қылып жеткізуге болады адамға, түсіндіруге, сөзбен, кәдімгідей сөзбен жерге тығып жіберуге болады адамды, бірақ жұдырықпен емес. Түсіндік қой, иә, жігіттер? Иә, осы экспоны айтамда, негізі танысқалы біраз уақыт болды, қанша, бір жылдан асты, иә, екеуміздің бір-бірімізді танитынымызға. Қарапайым жігіт өте, әңгімесі түзу, былай кәдімгідей эфир сыртында кездескен кезде сол ана іні бола білетін, інілерге аға бола білетін жап жақсы мінезі бар. Осы студияға келсең, қосып кетесің бе, не болады? Жоқ, таяжет дегенде, иә, сөзбен таяжетін бола беремін енді. Жоқ, сен бірінші рет үшінші маусымға келгенде саған таяқ ұшты ғой бетіңе дейді ғой. Менде қайдан білемін, ол кісі көзі көрмейді деген. Осы жолы бірде мұса жүріп шықты ортаға. Сен кішкене ойлансаш, мүмкін менен де бірдеме бар шығар деген сияқты. Жоқ, енді қараңыз, енді жігіт болғандықтан таяқ жеген жоқпыз, таяқ жедік қой талай рет. Бұл біз үшін ол енді түсініспеушілік айта алмай қалдым. Недопонимание дейді ғой орысша. Түсініспеушілік. Иә, кешірім сұраймын. Вот. Камбэк дейсің ғой. Жарайды, бұл Шахкен мырза, бұл тақырыпты қойсам бола ма? Иә, мен негізі бар ғой, басқа дүниеге назар аударғым келіп отыр, өйткені айтып отырмын ғой, қазір екеуіне сұрақты қоямын бұл. Байқадың ғой, екеуі бір-бірін 100 жыл танитындай. Мен өзім ана жерде папарацци болдым, байқатпай суретке түсіріп отырдым. Және бір байқағаным, қалай кімге көрсетсем екен деп отыр. Алтайға көрсетейінші. Енді ешкім қызғанып қалмасын. Бұлай екеуі отыр. Бұлай екеуі отыр. Отыр ғой, тамақ ішіп отыр да. Бір уақытта мынау Алтынай деп елестетіңдер. Алтынай сен анда қара. Бұлай отыр тамақ ішіп, бір уақытта бүйтеді ғой. Деп бетінен сүйеді ғой. Мойын қайырып. Суретін көрсетейін ба? Не болады? Суретін көрсетейікші. А, міне. Мынау менің түсірген дүнием. Бірақ бұл негізі өздерің білесіңдер ғой, бұл тек қана сурет. Бірақ негізі мақтанып кетейінші, телефоным ол суретті кішкентай видео сияқты көрсетеді. Соны көрсеткен кезде мына жерде бар көргілерің келсе, кәдімгідей бүйтіп жұлқып алып бетінен сүйіп. Жоқ, мен бірдеңе айтқым келді. Просто байқамай түсіп қалып едім да, Шахкер мырза. Жоқ, на самом деле, бұл қызбен неге мен бұл араласып кеттім? Себебі бұл қыз өте қатты маған жақсы жағынан ашылды. Аха. Иә, ұнады. Жақсы ашылды, боксымен маған өте ыңғайлы сөйлесуде. Бір волна дейді ғой, бір теңіздің волнасындай біз бір-бірімізді түсінеміз бір сөзбен. Но енді байқамай түсіп қалдық, сол кезде ұят енді. Ана жерде бүкіл столымыз ду ете қалды, менің суретке түсірген содан кейін байқады. Жоқ, олай жұлқылаған жоқ қой негізі. Просто мен ар жаққа қарап отырдым да, и былай қарап қалған кезде бетімнен просто сие салды. Просто ана жақта музыка жүріп отырды да, құлаққа айту керек еді да просто. Әуелі былай қол кетті, ана жаққа қарама деп. Содан кейін бүйтіп тартып, көрдің ғой мен бәрін. Жоқ, енді хорошо, Шахкер мырза, енді бізде просто шынымен айтқанда өте жақсы танысып жатырмыз. Бізге просто өзімізге ыңғайлы солай. Жоқ, біздер анда қатты кетіп жатқан жоқпыз. Айтады ғой, нейтрально дейді ғой. Сол немен сөйлесіп, қызықты болды ең басты. И шақырдым, бізге қызықты болып биледік. Біздің видеомыз бар, соны көрсетсіз. Иә, ерекше кездесу тойда. Тойда. Мен өмірі, жасым міне қазір 31-ге келді ма? Өмірі тойда қызбен кездесу жасамаппын. Өмірі тойда. Айтамда неге ортаға шығып тост айтпадың деп. Зарина танымайды ғой. Айтпайсың ба? Свиданияға келіп отырсың ғой деген сияқты. Бірақ енді өзі әдемілеп видео түсіріп жатқан, нәтижесі не болды екен көреміз ба? Көрейік. Көрейік оны.
Және түсінгенім бойынша тойда бірінші бір емес екі кездесу жасаң. Үш. Үш. Мәс. Үш. Вот адам жыққан ба сендерге? Бахлюбица троица дейді. Бір емес, екі емес, үш. Неге тойда? Тойдан басқа жерге кездесуге болмайды? Жоқ, қараңызшы, воскресенье күні я менің өзімнің жеке жұмыстарыммен еще және шақырды мені тойға, сол себепті мен сияққа бардым и сияққа мен Алтынайды шақырдым. Бірінші той иесінен сұрадым, той иесіз иә, әрине болады дегеніне бардым. И одан шығып біз әрине өзіміздің енді мен кездесуге барып пинг-понг ойнадық. Пинг-понг дегенде оны американский ойын ғой, кішкене американский стильге кетіп қалдық та. И оны немен ойнаушы еді ғой? Теннисті айтып отыр. Жоқ, пинг-понг деген мындай бар тоже, рақтыратын, стакандарға тиетін. Вот, сондай. А? Стакандарға дейді? Стакандарға тиетін. Ну, немен шарикті аласыз. Ага. И 10 бокал қоясыз да, аяқта 10 бокал. И рақтырамыз да, кімге тиетті, сол сокты ішеді, немесе коктейльді ішеді. Вот. А, ішінде шырын болды ма? Жоқ. Шырын болған жоқ. Жоқ, шынымен шырын болған жоқ. Ішінде сок болды. Біз натуральный сок алдық, сонымен ойнадық. Енді шырын деген сок қой. А. Түм, мыналар қазақ тілін жасап үйренеді, құдай ау. Шырын дегенде еті. А, ішімдік қой вообще. Я вообще. Үкініш көре қазақ тілін. Шарап. Шарап. Вино. Вино. Шырын. Шырын. Сок. Сок. Все хорошо. Сонымен қайсысы болды? Шырын ба, шарап па? Шырын. А, шырын. Шырын болды. И вот, одан кейін, сол кезде, а, кстати, тойда бізге Тамирисің туған күніне үйімізге шақырды, билетін берді. Келіңіздер, кел, а, типа маған айтты, мен айттым, бұл менің үміткерім. А, мен оған үміткерім дедім. Кешірім сұраймын. Мен оған үміткер дедім, и бокс үйімізді шақырды туған күнге. Алтынай, иә. Иә, Алтынай. Алтынайды үйіміз шақырды. Алтынай үйіміз бардық. Қызықты сәттер өтті шынымен айтқанда. Бір андай қобалжытайтындай сәт болған жоқ. Айтшы. Айтшы. Қиналып кеттім ғой десе. Мен сөйлемей ақ қояйыншы шынымен айтқанда. Менің қазақшам таусылды деп отыр ғой. Таңертең кездескенде бүгін сен сөйлеші, мен сөйлемей ақ қояйыншы деген ғой. Иә, сол дүйсенбі күні кездесеміз дедік, бірақ ол күні болған жоқ, сол кеше кездестік. Ол әңгімені қайталаудың қажеті жоқ, сен жалғастыршы, өтініш. Сол кеше кездестік, достармен таныстым. Бірақ өзім экспоның достары көп екен. Тоқташ, мен на досыма көңіл бөлейін, сосын саған бөлем дейді да, сосын сол достарымен кетіп қалады да, сосын қайтып келеді да, не істеп жатсың дейді. Сосын бұл экспо бір моментте шығып кетті да, и тамада жүргізген ғой. Мені... Тойды тамада жүргізді ма не? Жоқ. Туған күнді. Туған күнді де тамада жүргізді ма не? Кәдімгі күшті туған күн болды ғой. Сол кезде тамада жүргізіп жатқан кезде экспо жоқ, қасымда достармен шығып кеткен едім. Мені ортаға шығарып, және де тағы да бір екі үш қызды ортаға шығарып, екі үш баланы ортаға шығарып, бишілермен жарыстырып қойды бізді. Мен ондайды вообще жек көрем бар ғой. Мен шықпай ақ қояйыншы десем, жоқ, шық, шық деп шығарып қойды. Сонымен бір моментте экспо келді, сонымен на видеоны, бір видео түсіріп алды, соны көрсетем, мен айтамын, оны көрсетпей ақ қойшы. Мен вообще ағаш сияқтымын ғой. Вообще біле білмеймін ғой, экспо жақсы білет, мен біле алмай вообще. Сол, сосын... Мен қызықты айтайыншы. Қараңыз, мен шығып кеттім достармен сөйлесуге, сол уақытта енді... Мероприятия уақыт ол кісі шығады. Билейді, енді я өкінішке орай бей жағынан енді қате болып кетті. Ну, ничего страшного, үйретеміз. Үйренбейтін зат жоқ бұл өмірде. Бәріне үйренуге болады, тәртіпке үйренуге болады, жақсы сөйлеуге үйренуге болады. Вот. Үйретеміз. На самом деле, бұл кісі жайлы мен не білдім. Бұл кісі ақ көңіл. Отбасында жалғыз екен. Иә. Маған бұл қыздың характері ұнады, күлгені ұнады. Қалай отбасында жалғыз? Сенің сіңілің бар емес пе? Мен сіңілім Павлодардан келген. Мамам сіңілісінің... Туған емес қой. Туған емес, иә? Үйде жалғыз қызсың ғой. Мен жалғыз қызбын. Вот, өзі екен. И менде сол өзіммін, на самом деле, біздің отбасында мен өзім жалғыз баламын. И сол жағынан мен оны спокойно түсіне аламын дегенде, иә? Бұл қыздың ең күштісі маған не ұнайды? Бұл қыздың мен алдында тек бір жылаған көргеннен кейін, одан кейін көрмедім. Мен қасында күліп жүре береді. Имейді, позитив бересің. Әзілді пехатетесінің арасында өтсе өтпесе өтпейді ол. Әзіл айтасың, құдай ау. Қиын емес қолы. Пехатетесін деген қайдан жұққан сөз сендерге. Әзілді айтады. Ауан, айтады. Пехатетесін.